Бәріңе сәлем, достар! Бүгін мен сіздерге 2010 жылы шыққан «Сиогон, леди и ее мужчины» фильмінің қысқаша нұсқасын айтатын боламын. 1715 жыл. Ежелгі Жапон ауылында қоғамның төменгі топтарының әйелдері ерлердің орнына жұмыс істейді. Мысалға, шөп түршілерін тасиды, үйлер салады, портта жүк тиеуші болып жұмыс істейді, тіпті адамдарды тасиды. Осынау тартыстың ішінде мінсіз дәстүрлі костюм киген атақты отбасының сыңар қызы жауынгерлік өнер мектебіне барады. Ол жерде екі қарсылас арасындағы қақтығыс өтіп жатты. Жас келген жігіт қарсыласқа аяусыз шабуыл жасап, басқа ойыншының Метамурусанның қолынан таяғын қағып жібереді. Шебер өзінің шаршағанын байқамай, келесі қарсыласты ұрысқа шақырады. Бірақ онымен шайқасуға енді ешкімнің шамасы келмейді. Сөйтіп шеберге түскі ас әкелген ақ киімді қыз оқушыларды одан әрі азаптаудан құтқарады. Иносин күріш шарларын жейді. Құрбысы оған қатты еңбек етпеу керек, әйтпесе ауырып қалу мүмкін деген ықыласын білдіреді. Шебер ризашылықтың орнына қыздан оған енді келмеуін сұрайды. Будь послушной. И перестань приходить ко мне. Өзінің шынайы сезімдеріне осындай жауап алып ренішкен Онобу көкіректі жігітті жалғыз қалдырып қашып кетеді. Түнде Юносин ауруға байланысты күйеулері мен ұлдарынан айырылған кедей әйелдермен түнін өткізеді. Ол оларға жүкті болуға мүмкіндік береді және өзіне ешқандай ақы алмай, бәрін тегін түрде жасайды. Үйіне қайтқан соң Юносин отбасымен таңғы ас ішеді. Анасы ұлынан дәулетті ғибадатханалардың іс меңгерушісінің қызына үйлену туралы жақсы ұсыныс түскенін мақтанышпен айтады. Болашақ келін үшін жұбайының сыртқа тартымдылығы маңызды емес, және ол отбасының жағдайына көз жұмуға дайын. Бірақ 19 жастағы жігіт анасына ұсыныс соны қызықтырмайтынын айтып, керісінше әпкесіне күйеу баланы тезірек іздеуін ұсынады. Ашуланған әйел өз сөзінен қайтпайды. Ал Юносин болса, қаншалықты қиын болса да, басқа жасөспірімдердің ата-аналары сияқты оны ешқашан ақшаға сатпағаны үшін шын жүректен алғысын айтады, және отбасына қарыздарын өтеуге бәде береді. Прошу, позвольте мне выразить вам свою благодарность. Я отыщу стоящий путь для своей жизни, тот, что будет полезнее для нашей семьи. Айтылған уәделерді қалай орындайтынын білмей, жігіт оны бұны сербенге шақырады. Достар Юносиннің түнгі жұмыстары туралы әңгіме қозғайды. Қыздың айтуынша, жігіт жергілікті әйелдер арасында өте танымал. Алайда жас кейіпкер оны тегін жасайтынымен ақталады. Себебі әйелдер жүкті болу үшін оған өздері жүгінеді. Онобудың өзі де түнді өткізгісі келетінін аңғарады. Алайда екеуі де қоғамдағы түрлі жағдайға байланысты бұл мүмкін еместігін түсінеді. Сол себепті Юносин қыздың сүйіспеншілігін жоққа шығара отырып, оған тек күледі. Сыну бедной семьи, даже пальцем к тебе прикасаться нельзя. Оның аянышты сөздеріне ренжіген Онобу кедей жігітті жалғыз қалдырып қашып кетеді. Бірақ бұл ұрыс Юносинге одан әрі не істеу керектігін ойлап табуға көмектесті. Жігіт үйде батыл мәлімдемесін жасап пайда болады. Ол өмір бойы қалуға тура келетін сарай жанындағы Сюгун гареміне бармақшы. Жігіт мұны жақсы жалақы алып, кедей ата-анасынан бір аш ауыздан арылтатындығымен түсіндіреді. Анасы мен әкесі балаларының күтпеген шешімін тиянақты қабылдайды. Мұны естіген Онобу оны соңғы рет көруге асығады. Бірақ тас жолда қыздың туфлиі сынып, ол құлайды. Амалсыздан қыз отырып жылап жіберді. Кенет оның алдында сүйіктісі пайда болды. Оның өзгерген келбетін көріп, Онобу оны қызметке шынымен де кететінін өкінішпен түсінеді. Бұл жағдайларды қабылдай алмаған қыз оны жіберуге дайын емес. Ақыры жігіт өзінің нағыз сезімін алғаш көрсетіп, қоштасуға дейін оны нәзік сүйеді. Сарайда Юносинді жатын бөлмелердің қызметшісі Мацухами қарсы алады. Мейірімді ер адам оны қызметке қабылдайды және қызметшілер иерархиясының қалай ұйымдастырылғанын жан-жақты айтып береді. Сондай-ақ Мацухами жаңадан келген жігітті қажырлы еңбек етуге шақырады. Сонда ол бір күні бас ханымның алдына шыға алады. Жатын бөлменің қызметшісі жасөспірімге басқа қызметшілерді және олардың сабақтары мен істерін көрсетеді. Мысалға, барлық киімдерді тігетін тігіншілерді, тазалауға жауапты қызметшілерді және ас үйде жұмыс істейтіндерді. Юносин сарайда ер адамдар толып жатқанын таңғалып қарайды.
олардың сарайдағы жолы жас жігіт өмір сүретін бөлмемен аяқталады. Кіреберісте Мацухами сұр кимоно киген байыпты еркекке құрмет көрсетеді. Ол бұл гаремде болып жатқан істердің бәрін басқаратын ең ұлы еркек Фудинама Сана екенін айтады. Экскурсияны аяқтап, Мацухами Юносинға соңғы рет маңызды нұсқау береді. Все, что ты увидишь или услышишь в Ооку, должно оставаться в тайне. Ал бұл ережені бұзғандарды өлім жазасы күтеді. Сондай-ақ, Мацухами бұл жерде бүгіннен бастап оған тек тегін ғана айтып шақыратынын ескертеді. Одан әрі жаңадан келген адам оның деңгейіндегі басқа да қызметшілермен танысуға аттанады. Бір топ жігіттер оның шашы мен ауыл кимоносына байланысты жаңа келген жігітті мазақтай бастайды. Тек салмақты Сугисота оны қуана қарсы алып, жұмыс киімін беріп, және күндізгі міндеттерге кірісуіне көмектеседі. Мысалға, шаңды сүртуге, костюмдерді романтизациялауға және едендерді жууға. Осындай қарапайым істерге құштар болған Юносина Сугиситаға өзінің қарапайым өмірінде әлдеқайда ауыр еңбек еткенін айтады. Күндізгі міндеттерін атқарғаннан кейін қызметкерлер түскі асқа аттанады. Онда қызметшілердің бірі Юносинді кінәлі қылуға шешім қабылдайды және одан күрішті Мацухими мырзаның бөлмесіне апаруды өтінеді. Жалған тапсырманы орындау кезінде Юносин бөлмеден екі жігіттің құшақтасып жатқанын көреді. Ол Мацухиманың бөлмесіне тамақ әкелініп қойғанын көріп есікті жауып кетеді. Қайта жолда ол бұзақылардың арқасынан соққы алып, кейін құлап ыдыстың бәрін аударады. Бірақ ең жаманы әлі алда болды. Түнде күзетшілер ішті аралап шыққаннан кейін ұйқылы жігітті үш басқа қызметші ұстап алып, оның түнгі міндеттерін орындауын талап етеді. Алайда Юносин олардан қашып, жауларын бірден қорқыта алды. Келесі таңертең Сугисита түнгі болған оқиғаны талқылап, бұл жерде оның өзі бірінші рет еркектермен ұйықтағанын айтады. Егер жатын бөлменің басқарушысымен немесе қызметшісімен достасатын болсаң, онда қызмет бабында жоғары көтерілуге болады. Осындай жаңалыққа таң қалған жолдасы сарай қақпасының сыртында әйелдер елдердің жетіспеушілігінен және жүкті болу мүмкіндігінен зардап шегетінін айтады. Аумақты жинаумен айналыса отырып, Юносин таныс дыбыстарды естиді. Жаттығуға қарап, ол өткенді еске алып, жол сыпыртқысын шайқай бастайды. Мұны Фудинама байқап, және оның керемет қимылын мақтап, сабаққа өтіп, оқушылардың біреуімен шайқасуға шақырады. Оның қарсыласы Муцихаманың бөлмесінде болған Цуруока болды. Қатысушылар жаңадан келгендердің ешқандай мүмкіндігі жоқ деп есептейді. Бірақ бұрынғы қимылдары қарсыласын жеңуге оңай көмектеседі. Жеңістің жылдам болғанына қарамастан, жігіт табанын тіреп, Цуруоканың шеберлігіне тәнті болып қолын берді. Бірақ жігіт достық ниеттен бас тартты. Ол барлық мырзалар алдында қылқалам тәжірибесі маңызды емес екенін айтады. Ең бастысы адамның әдемі жүзі мен мінсіз әдеті. Ал бұл жағынан Цуруока қарсылас жоқ. Бұл сөздерді айта отырып, жігіт оқудағы өмірін мәңгі бұзады. Мацухами оны енді өзіне жақындатпайды. Не трогай меня. Это некрасиво. Қарапайым Юносина болса керісінше, келесі таңертең танымал болады. Оның жекпе-жектегі жеңісі туралы әңгімелер сарайға тез тарай бастайды. Оларды жоққа шығарып, өзінің қадір-қасиетін қайтарысы келген Цуруока оның түнде жаттығу сыныбына келуін күтіп, қайта жекпе-жекке шақырады. Тек осы жолы сұлу жігіт жауынгерлік қарумен шайқасуды ұсынады, бірақ тағы да жеңіліске ұшырайды. Қақтығыстан екі мәрте жеңілісін көтере алмай, Цуруока өзіне харакири жасауды шешеді. Дұшпанының азабын көрген Юносин оны ауырсынуынан арылтады. Уақыт өтіп, Жапонияда қыс келіп, оқу үстінде нағыз қайғылы оқиға орын алды. 7-ші Токугава Юцугу аурудың кесірінен қайтыс болды. Мұрагер болып провинциядан Сиогона Исимона ханым сайланды. Ол дереу жаңа жеріне бет алды. Өзінің бірінші бұйрығымен Исимона Манабе Акифусты құпия кеңесші қызметінен айырады. Ол жаңа жылға ханымға елдегі ауыр экономикалық дағдарыс кезінде қымбат және киім дайындаған болатын. Гаремге бару міндеттерін елемей, жаңа үкімет қызметкері қаланы және оның тұрғындарының өмірін зерттеп, өз бетінше жұмысқа кіріседі. Онда Исимона өте кедей жағдайды бақылайды. Аурудан зардап шеккен жас еркектердің өз әйелдерінің қолында өліп жатқанын көреді. Оның үстіне тіпті өзінің сұмдық жағдайында да олардың көпшілігі өз денелерін
жүкті болуға тырысып жатқан әйелдерге сатуға мәжбүр болды. Сарайға оралған соң Исимона, басқарушы Окатукуаның гаремге бару бойынша өз міндеттерін орындауды талап ететінін естиді. Дәл осы уақытта Юнойсин жатын бөлменің қызметшісі мәртебесіне дейін көтеріле алды. Бұл енді ханының көз қарасына лайық деген сөз. Басқа қызметшілер бұдан былай оның алдында құрметпен бағынады. Ал мейірімді Сигасита сарайда жаңа міндеттерді орындау үшін оның жеке қызметшісі болып тағайындалды. Ол ең бірінші кезекте тігіншіден қара салтанатты костюмге тапсырыс беріп, жатын бөлмесінің басқа қызметшілерімен танысады. Олар оны өз компаниясына қуана қабылдайды. Сарайда Сюгуна ханымның таңертеңгі аудиенциясы көптен күткен күні келді. Қызметшілері өздерінің ең әдемі киімдерін киіп, басшы ханымын күтуде. Әрбір ер адам бөлектеніп, ханымның назарын аударғысы келеді, және Юнойсин ғана қара киімде көрінді. Фудзинама оған ережені хабарлайды. Егер ханым есімін сұраса, онда ол жатын бөлмесінде міндетін атқару үшін ер адамды таңдайды. Қоңырау шарушылар Сюгуна таңертеңгі аудиенцияға келгенін хабарлайды. Жатын бөлменің қызметшілері өз орындарына асығыс отырады, және есіктерді ашылып, онда Исимона пайда болады. Ол көргеніне мүлдем қуанбайды. Боже мой! Что за кучка расфуфыренных мужчин? Ал ханымның залда шеруі кезінде күтпеген жағдай болып, Фудзинама оның көлігін басып қалады. Ханым одан әрі жүруді жалғастырады, бірақ біреудің күлкісін естиді. Исимона олардың қайсысының өзін ұстай алмағандарын сұрап қарайды, бірақ кінәлі қорқып тұрды. Сонда Юнойсин көршісін жауып, кінәні өзінің мойнына алады. Жігітті жауапқа шақыра отырып, ханым оның басын көтеруді сұрайды да, оның керемет жүзімен сүйсініп қалады. Қызметшісін жазалаудың орнына Сюгун оның аты-жөнін сұрайды. Исимона тыңдауынан кейінгі шай рәсімінде жаңа кеңесшісіне еркектердің бірі көңілінен шыққанын айтып береді. Бұл үшін ол өмірін қию арқылы ақы төлеу керектігі анықталды. Оуоку кодексіне сәйкес аты аталған жігіт ханымның махаббатшы құпиясы болып тағайындалады және онымен бірінші түнді өткізеді. Содан кейін өлімге жіберіледі. Фудзинама отбасына өлімнің нағыз себебін айтпайтынын, ал ол өзі туған туыстарын қайыршылықтан шығаратын ақшалай өтемақы және өзі қамқорлық жасайтынын уәде етеді. Мұны тыңдап, Юнойсин өз тағдырын мойындап мойынсынады. Кейінірек ол бұл адамгершілікке жатпайтын құрбандық шалу алдын ала жоспарланған деп санайтын Сугиситамен болған оқиғаны талқылайды. Фудзинама оны бөлмесінің қызметшісіне дейін әдейі көтеріп, оны құпия ханымның адамына айландыруды көздеген. Әйтпесе, олар қазіргі қызметшілердің бірі болар еді. Ал олардың бәрі Фудзинама өзі ақша алатын бай отбасылардың ұлдары болды. Он намеренно повысил вас, чтобы принести в жертву. Как корыстно! Осы уақытта біз Мацухами мен Фудзинама риза болып отырған көрісін көреміз. Расында да, аяусыз жоспарын олар іске асыра алды. Және Моцихама мұрагерінің әкесі болуы керек дейді. Өлім жазасының алдындағы түні ол сүйікті Онобаны есіне алады да, өзінің сезімін ешқашан шын жүректен мойындамағаны үшін өкінеді. Онымен ойша қоштасып, жасөспірім өз міндеттемелерін орындауға дайындалуға аттанады. Сугисита қожайынына дайындалуға көмектеседі. Оның арқасын жуады, шашын тарайды және макияж салады. Кейін қызметші оны ханымның тыныштығына алып келеді де, оның артынан Исимонаның өзі пайда болады. Ол ашулы тағдырға үкім шығарғаны үшін ашық өкініп, кешірім сұрайды. Өйткені ол құрбандық шалу дәстүрін білмеген, және оның күйзелісін жеңілдету үшін ханым қызметшінің өтінішіне келіседі де, осы түнде оған Онобу деген атпен атауға рұқсат береді. Келесі таңертең Юнойсин өлім жазасына шығарылады. Самурай өз қылышын алып өз ісін істейді. Оның отбасына ұлының кенеттен қайтыс болғаны және оның өмірде лайықты қызмет атқарғаны туралы хабарлайды. Болған оқиғаны Онобу да білді. Қыз сүйіктісінің қабіріне гүлмен және бұрынғыдай күріш шарларымен келді. Қабір ескерткішінің жанында көз жасын қиындықпен тежеп, ол одан әрі өмір сүруге ант беріп кетіп қалады. Бірақ кейін артқа қарап, бүтін және зақымданбаған Юнойсинді көреді. Енді ол Синкити атты саудагер. Ақыр соңында ол Онобуға жақсы партия жасауды ұсынады. Сюгун Исимона жасөспірімнің өмірін аяды. Сол кезде сарайда тек оның есімі ғана қайтыс болды. Ал ер адамдардың бәрі бірдей қара киім киген кезекті аудиторияда
Есимона ханым ерледі қызметтен босату туралы өз шешімін жариялап, олардың орнына, бай отбасылардың балаларына қарағанда, сәтті неке қиюға мүмкіндіктері аз ер адамдар алуы үшін бір күн бойы оқудан кетуге бұйрық берді. Осымен фильм аяқталды, достар. Сіздермен болған киношолу арнасы. Келесіде кездескенше.